immigrate to Kazakhstan had a problem with my thinking and needed a patriotic education, ideological education, and the Chinese language education. I remained there until November 1st, 2017, when officials transferred me to a second camp, the former location of Ining County Maternal and Child Health Hospital. Мен 2018 жылы 2 шілдесіне дейін Қытай басшылығы мені бұрынғы Құлжа аудандық 4-ші орта мектебіне ауысқан 3-ші лагерге ауыстырды. Мен мұнда 2018 жылдың 26 тамызына дейін болдым. Халықаралық қоғамдар органына қысым көрсеткеннен кейін Шинжаң билігі тұтқындарды ауыстырды, камераларды алып тастады, бос жерлерді тегістетті, қабырғаларды бізге ақ түске боятты және мектеп оқушыларына оқуына рұқсат берді. On July 2nd, 2018, CCP authorities transferred me to a third camp converted from the former Ining County number 4 high school. I remained there until August 26, 2018. After international societies pressured the CCP officials, Xinjiang authorities transferred the inmates, removed the cameras, smoothed out of the empty place, painted the wall white, and permitted the real high school students to study inside the school. Мен 4-ші орта мектепте жергілікті билік жалған топтық сот отырыстарын өткізді. Ол кезде түзету қызметкерлерімен және менен басқа қамауға алынған адамдарға айыптау сот отырыстарын өткізді. Бақытымызға орай мен 2017 жылдың қарашасында Қазақстандағы күйеуім Тұрсынжан Ектенәлі Алматы облысында орналасқан құқық қорғау ата жұрт ұйымының негізгі қалаушы Серікжан Біләшпенен байланысқа шықты. Ол және менің күйеуім Қазақстанда менің құқығымды қорғап, мені қолдай бастады. Сол себепті мен ұзақ жылдық қылмыстық жазаға тартылған жоқпын. Менен басқалар 15-те 20 жылға кетілді. Мен жалпы 6 жерде қоныс лагерде отырдым. In the number for high school, local authorities held sham trials during which correctional officials conducted a court hearing for me and the other detainees to deal with our charges. Thankfully, in November 2017, my husband reached out to Serikjan Bilash, by document Serikjan Bilash, the founder of the organization Atajurt, a human rights organization based in Almaty, Kazakhstan. He and my husband began to advocate for me, defending my rights in China. Consequently, I didn't receive a long criminal sentences. I was put in 6 different concentration camps before I left China. Менің сот отырысынан бір күн бұрын маған билік және басқа қамауға алынған адамдар Қытай Коммунистік партиясының 75 түрлі саясатын таныстырды және олар бізді қорқытып, егер мойындасаңдар тез арада босатыласыңдар деп бізді шырғалады. Сол кезде кейбір тұтқындар кінәсін мойындау хаттарына саусақ іздерін басып, олардың астында Қытай тілдерін өз қолдарын қойды. Келесі күні олардың отбасыларды осы тұтқындарды үйге алып кетуге келгенде қызметкерлер олардың отбасы мүшелеріне өтірік айтты. Билік оларға ұсталған туыстардың айыптарын мойындағандығын, идеясында мәселе барлығын айтты. Сондықтан оларды басқа лагерлерге алып барып, ойларын түзетуге мүмкіндік беріп жатқанын айтты. Отбасы мүшелері бұл өкімдер туралы білмегендіктен және олармен келісіп саусақ іздерін келісім құжатына басты. Тұтқындар діни екірейтімді Қытайға қарсы шетелдік күштермен астасу және тағы басқа қылмыстарменен сотталып кете барды. 2018 жылдың 26 тамызында қызметкерлер мені бұрынғы Құлжа аудан 4-ші орта мектебінен 4-ші лагерге Құлжа ауданында партия құрған Идун лагеріне ауыстырды. Шенеуніктер мені 2018 жылдың 7 қазанында босатты. Шамамен мен босап 10 күн үйде болғаннан кейін билік және мені тағы бір рет күштеп тұтқындап Құлжа аудандағы Жован тоқыма фабрика компаниясына жұмысқа жіберді. Мен онда мәжбүрлі басқа жұмыстар сияқты күн сайын 12 сағат жұмыс істедім. Жұмыстан кейін және 1 сағат саяси Қытай тілін үйрендім. The day before my trial, authorities revealed that 75 official CCP
policies to me and the other detainees. They forced us to choose our own charges. They cajoled us by saying, as long as you plead guilty to the charges, you are free. Some detainees then choose to plead guilty, but their fingerprints on the confessions and signed their names under in Chinese. The next day, when families arrived to take these prisoners home, CCP officials lied to these family members. Authorities told them that their detained relatives had confessed to their charges, and therefore they were being allowed to go to the camps and correct their thinking. As the family members didn't know about the sentences and agreed to them, they marked their fingerprints on consenting documents. Officials charged the prisoners as religious extremist forces, colluding with foreign anti-China forces. After then, they sent me to Zhuowan Jiafang. They sent me to Yili Zhuowan Jiafang factory. Xitay başçılığı meni ustagan 4 lagerдің әрқайсында және оның ішінде дәретхананың мен монша бөлмелердің ішінде бақылау камералары болғандықтан менің жеке өміріміздің құпиялығы сақталмады. Түрме бастығы көптеген қатаң ережелерді қабылдады. Соның ішінде бізге моншаға қабылдауға 10 минуттан аз уақыт беріледі. Егер бізге дәретхананы пайдалануға 2 минуттан аз уақыт беріледі. Егер мен немесе басқа қамауға алынған әйел адамдар белгілі уақыттан асырып алса, күзетшілер электр таяқпен басымызға ұратын. Мен 2019 жылдың 30 қаңтарда бас ауыру және жүрек айну салдарынан мен медициналық тексеруден өте бастадым. As CCP authorities had installed surveillance cameras throughout each of the 4 camps where they detained me, including inside the restrooms and the shower rooms. I and the other had no privacy. Prison officials had adopted a multitude of strict rules, including allowing less than 10 minutes for us to shower. They gave us less than 2 minutes to use the restroom. If I were other detainees spent more time than that, guards hit us on our heads with electric batons. On January 30, 2019, because of ensuing headaches and nausea, I began require medical checkups. Біздің Қытай лагерінде жаңадан ұстаған кезде бізге 250 юандық тұмауға қарсы тұратын екпе деп бізге мәжбүрлі түрде өксене салды. Келесі 6 айдың ең нашар кезінде аптасына 2-3 рет менің мұрнымнан қанаға бастады. Сол кезде және басқа кездерде біз ауырып қалсақ, және басқа әйел заттылар ауырып қалса, күзетшілер бізге ұйықтататын дәрі ғана беретін. In our camp, officers forced the new detainees to take a flu shot that cost 250 Chinese yuan. At its worst, during the following 6 months, I experienced nosebleeds 2 or 3 times a week during those times, and at others, when we were sick, guards would only give us sleeping pills. Мен күріш жегенді ұнатпаймын. Оған қарамастан күзетшілер үнемі бізге күріш жеуге мәжбүр етті. Егер біз мойынсынбасақ, олар бізді азаптап, дәрет-желегін басымызға төгу, жолбарыс орындыққа отырғызу сияқты бізді өте қатты азаптайтын. Мен күрішті жеуге әуестене бастадым. Ал мұны үнемі жемесем ішім ауыратын болды. I don't like to eat rice. Nevertheless, guards forced us to routinely eat it. If we disobeyed, they tortured us, forcing us to sit in the tiger chair, a torture instrument like a cooking stool. I considered it strange that I became addicted to eating rice and experienced a stomachache when I didn't eat it regularly. Психикалық азаптаудан басқа және басқа тұтқындар психикалық және рухани азап чеккендер қоныс түрмеде күзетшілер бізді Қытайдың ортақ тілін үйреніп және қыз заңдарын үйретуге, зерттеуге мәжбүр етті. Сондай-ақ бізге Қытай тілінен 3000 әріп жазуды үйретті. Мен Қытай тілі деңгейім өте төмен болатын.
Тесулерден талап ететін 80-нен жоғары ғана нөмір алуым керек еді. Мен өте қиынға соғып, рухани жақтан азаптанған соң, ынтам беру уағында біздің қамауға алынған мерзімімізді ұзатады. Егер ынтамнан өте алмасаңдар, уақыттарын ұзатады деп қорқытатын. Біз жауапты жасырын түрде Қытай тіл қаттарын саусағымыздың арасымызға жазып, қағазға көшірген күндері болды. Және күзетшілер оны байқап қалса, тырнақтарымыздың көбісіне ине сұғатын, жолбарыс орындыққа 14-24 сағат отырғызып қоятын. Жанымыз қиналғанда қоярға жер таппай әбден қиналатынбыз. In addition to physical torture, I and the other prisoners also suffered mentally and spiritually. In the concentration camp, guards forced us to study Mandarin Chinese and the CCP laws. They also ordered us to learn 3,000 Chinese characters. My Chinese language skill, a very basic level, made it super hard for me to pass the test with a required score of 80 and above. As I and the other prisoners feared that officials would extend our detention if we failed the test, we secretly wrote the answers on our fingers. When guards caught us, they inserted needles under our fingernails. The excruciating pain even pierced our hearts. Күзетшілер бізді жолбарыс орындыққа отыруға мәжбүрлеп жазалаған кезде ауырсыну салдарынан есімізді жоғалтып алсақ, олар есімізді жиғызу үшін бетімізге салқын су шашатын. Содан кейін күзетшілер бізге бақырып шаршаған адам, сен қалай ұйықтауға батылың барады деп тергейтін. When guards punished us by forcing us to sit in the tiger chair, if we fainted because of the pain, they poured cold water on our heads to shock us back to consciences. Guards then yelled at us, "We are the ones who are tired. How dare you fall asleep?" Мен өз көзіммен көрген ең қорқынышты жайттардың бірі Қытай өкіметінің қоныс түрмелеріндегі ішінде жүйелі түрде ұйымдастырған зорлықты жезөкшелік екенін көзім көрді. Мен кішкене бөлмеге барып, мен әйелдерді жуындыруға және де сол жердің моншасын тазалауға жауапты қылды. Мен әйелдердің жылаған дауысын естідім. Оны қатыгез Қытай ер адамдар екенін көрдім. One of the most horrible things I witnessed firsthand was that the CCP runs a systematically organized forced prostitution system inside the concentration camp. I heard women crying after guards sent them into a small room, handcuffed, while Chinese-speaking men raped them. Guards often forced me to shower these women after the cruel men left. Ережелердің ішінде маған ең ауыр болғаны жылауға тыйым салынатын болды. Егер жылайтын болса, қызметкерлердің біздің идеясында мәселе бар, тәртіп түзімге бойсұнбадың деген идеясында қате ойлар бар деп бізді және де 14 сағат бойы жолбарыс орындыққа отырғызып жазалайтын. Немесе бізді басқа бұдан да ауыр қоныс лагерлерге жөткөйтін. The most painful rule for me, inmates couldn't cry. If we did, officials would consider us infected with wrong or improper thoughts and force us to sit on the tiger chair for 14 hours, or they would transfer us to another camp with even stricter rules. Билік лагерлері 4 деңгейге бөлінді. Олар мені ең сен жеңіл лагерде отырсың деп айтты. Міне бұл дұрыс емес, және жасаған кезде лагерге ауыстырған кезде бізді қолымызға көзір салып лагерден лагерге ауыстырып жүрді. Authorities had split camps into 4 levels. They detained me in the lights here when we did something wrong, and when guards transferred us from one building to another, they handcuffed us.
Мен Қытай лагерде тұтқындардың еркіндігі болмайтын. Сақшылар бізде түрмедегі саны 18-ден 60-қа дейін болатын, әртүрлі камераларға қамады. Екі қазақтың басын қоспайды, бір камераға орналастырмауға тырысады. Мен әдетте ұйғыр әйелдермен, ұйғыр қыздармен болдым. Олар діни сенімді үшін қамауға алынған шығар деген көзқараста болды. Бірақ мен оларды білмедім. Мен және де 17 ханзу қыздармен бірге болдым. Тіл үйренесің деп мені ол жерге де қамады. Inmates had no freedom in the camp. Guards put us in various cells where the number of inmates ranged from 18 to 60. As they tried to avoid housing two Kazakhs in the same cell, I usually stayed with Uyghurs and also with 17 Han detained for their beliefs. Authorities also possibly held the Christians and the Falun Gong members in this camp. When we were entered the camp, guards cut our new detainees' hair short. After 2 months, for unknown reasons, officials administered a blood test to us. Men 2019 жылдың 3 қаңтарында полиция қызметкерлері мені әкемнің үйінен кетіп, Құлжаудан Долан ауылында тергеуге алды. Және олар менің бірнеше құпиялық туралы Қытай лагері туралы айтпауға өтінішке мәжбүрлі түрде қол қойғызып, мені суретке алды, дауысымды тартты да мені Қытай мен Қазақстан арасына орналасқан Қорғас кеденіне жіберді. On January 3, 2019, police officers transported me from my father's house and they questioned me at Dolan village. After they forced me to sign several confidentially pledges, they sent me to Horgas customs located between China and Kazakhstan. Finally, on January 5, 2019, CCP authorities permitted me to leave China through Horgas customs. Күзетшілер менің босап кетуім келген кезде жергілікті шенеулік Яң Шипің менен жасырын кездесіп басынан өткізгенім туралы үнсіз қалуымды сұрап маған 250 мың юан ақша беретінімді және менің Қазақстанға барып айтпауымды ұсынды. While waiting for guards to free me, a local official, Yang Xinping, secretly met with me and offered me 250,000 Chinese yuan if I would remain quiet about what I experienced. I rejected the money. Men ол ақшаны мүлде алмадым. Өйткені менің аңсайтыным еркіндікпен Қазақстанға оралғаннан кейін басқаларға не болғанын айтқым келді. Өйткені Қытай коммунистік партиясының Қытай лагерінде ұсталған мен сияқты қаншама әйел, аналар бар, қыздар бар, мен сияқты қаншама азаматтардың зардап шеккенін көзіммен көрген. Бірақ мен ақшаны алмадым. Егер мен ақшаны алған болсам еркіндіктен айырылар едім. Ол кезден бастап қорқынышты лагерден қамауда отырғандарды құтқаруға көмектесемін деген үмітпен мен қоныс лагер туралы шындықты айту үшін сапарымды бастадым. Бұл мен үшін қолдау беретінді білемін. As I later told the BBC and other media, I reject the money because what I long for is freedom. When I returned to Kazakhstan, I wanted to let others know what happened because I am not the only one. CCP authorities have detained in concentration camps. Many people like me have been suffering. We all need money, but if I took the money, I would lose freedom. From that time on, with the hope to help save those still detained inside, I began my journey to tell the truth about the horrific concentration camps. I know I will have to pay the price. Қазіргі уақытта Қытай мен Қазақстан мен үшін және отбасым үшін өте қауіпті. Currently, neither China nor Kazakhstan is safe for me and my family. Қазақстанда болғанымда мен Шинжаң лагердегі және кешірмелерім арқылы ондағы сұмдықтарға куәгер болып, халықаралық және бұқаралық ақпарат құралдарының сұхбаттаса бастадым. Нәтижесінде Қазақстан шенеуніктері физикалық түрде мені қорқытып, менің отбасыма және маған қысым көрсетті. Олар тіпті бізді бөлмеге жалдап тұруымызға кедергі жасады. 2019 жылы Қазақстан полициясы менің IBC-ге берген сұхбатымды бұзып, журналистерді қуып жіберді.
Once in Kazakhstan, I started to accept interviews from international media to share my eyewitness account on my personal experiences in Xinjiang campus. As a result, Kazakhstan officials have physically intimidated as well as pressured my family and me. They even kept us from renting a room. In 2019, Kazakhstan police disrupted my interviews with ABC and drove their journalists away. Бүгінгі Қытайда біз сияқты автобустарға қарсы қойған шабуылдармен оларды қаралау күн барған сайын күшейе түсті. Мен қиттен қуғын сүргін лагерде қарсы сөйлей бастамастан бұрын Қытай өкіметінің мені жамандауға тырысып, неше түрлі пәле-жалалар менен туыстар арқылы жамандата бастады. Және мені Қытайға қайтарып алуға маған шабуыл жасай бастады. Мен Қытай тактикасының көптеген нақтылы мысалдарын көрдім. Мысалы, Қытай Шинжаңда тыншылық жасады деп жалған айып тағып, Рақыжанды 13 жылға бас бостандығынан айырған. Today, public attacks on and the smearing of minorities like us have increasingly become worse in China. Even before I began to speak out against the CCP's press section camps, I knew the CCP wouldn't only try to discredit me, but they would also retaliate against and fabricate Trump charges against me. I have seen many real-life examples of these tactics. For example, China sentenced Rahjan Zainullah to 13 years in prison in Xinjiang for fabricated charges of espionage. Қоныс лагерде менің босап шыққаныма қарамастан бостандықтың жалғыз жолы қиптың ықпал күшінен кету бақылауынан құтылу екенін білді. Сонымен менің күйеуім Тұрсынжан Есенәлі Серікжан Білашқа көмек сұрады. Ол бізге көмектесіп, халықаралық адамдық қорғау қауымдастықпен байланыстырды. 2020 жылы 23 қыркүйекте Азат Алия радиосы менімен қоныс лагер туралы сұхбаттасып, Шинжаң компаниясының ақштың мәжбүрлі еңбекке жіберуіне байланысты жаңа дәлелдер деген мақаласын жариялады. Да өзінің ресурстарын қолдана отырып, және менің отбасымды Қазақстаннан, Түркия, одан кейін Америка Құрама Штаттарынан сәтті құтқарды. Even though free from concentration camps, the only way to become free was to escape the CCP's control. Knowing this, my husband asked Serikjan Bilash for help. He helped us contact Radio Free Asia and the China Aid Association. On September 23, 2020, Radio Free Asia interviewed me about the concentration camps and published the new evidence further links Xinjiang company sanctioned by US to forced labor. Using its resource, China Aid strategically successfully rescued my family and me from Kazakhstan to Turkey and then to the United States. Мен 9 ақпанда халықаралық әуежайы және мені қарсы алу үшін Америка Құрама Штаттарының картасын ұстап тұрған ГУП және оның қызметкерлері мені отбасымды сол жерден жылы жүзбен қарсы алып қоныс аударуыма көмектескен еді. Мен бұл күнді ешқашан ұмытпаймын. Оларға деген сүйіспеншілігімді және рахметімді айтамын. I will never forget the day I saw Baku holding the United States map to welcome me at DFW International Airport on February 9. China Aid, with its church families in Midland, warmly welcomed me and my family and helped us reset there with their love, support, and the sponsorship. I have vowed to continue to tell the truth to the world, hoping to help save those still detained in concentration camps. Мен қоныс лагерде қамауда отырғандарды құтқаруға көмектесуге үміт артып, әлемге шындықты айтуға уәде беріп келемін. Қоныс лагерде шамамен 1,5 жыл қызмет ету мәжбүрлі еңбек фабрикасы және маған қорқынышты аяқсыз физикалық және психикалық сондай рухани азаппенен қорқынышты. Мен Қытай коммунистік партиясының адамгершілікке жатпайтын қатыгез қоныс лагерлерін әшкерелеп, әлемге шындықты айтып бөлісіп отырып, әртүрлі ақпарат құралдарымен сұхбаттасып, сонымен қатар мен Дежуан Жапан фабрикасы бұрынғы лагерде тұтқында дүниежүзілік нарыққа қолғап тігу үшін азырақ ақша төлегендігін анықтады.
босату туралы менің дәлелдерім арқылы және осы басқа түрлі мәжбүрлі еңбек зауыттарының өліміне тыйым салды. Serving approximately 1 year and a half in 6 concentration camps and a forced labor factory scarred me with horrific, untold physical and mental as well as spiritual pain and the suffering. I have been interviewed with different media, sharing the truth to the world, exposing the Chinese Communist Party's inhumane, cruel concentration camps. In addition, I revealed that the Zhowan Jiafang factory paid me and the other camp detainees little to nothing to sew gloves. For the global market, in September 2020, the U.S. Customs and Border Protection Agency issued withhold release orders, WROS, and banned the products from this and the other forced labor factories. Thank you. We do have a few of our witnesses who do have to leave. Yeah. We will come back to you. The last one word. Алайда мен шындықты жайып салғандығым үшін егер Қытайға немесе Қазақстанға оралатын болсам, ол менің өлімнен басқа жол жоқ екендігін білемін. Сондықтан менің күйеуім Тұрсынжан Есенәлі және біздің қызымыз Баян Тұрсынжан ақш-тан баспана қорғау туралы жазу керек еді. Және Серікжан Біләштің отбасын құтқаруға көмектесулеріңізді сұраймын. Мен ақш конгресіне, ақш өкіметіне және бүкіл халықаралық қауымдастығына жүгінгім келеді. Қазірден бастап мен сияқты концлагерьдегі жазықсыз әйелдер менен ер адамдарға қарсы геноцидті тоқтату үшін шара қолдануларыңызды сұраймын. Бүгін менімен сұхбаттасқандықтарыңызға рахмет. Nevertheless, because of my speaking out, if I ever dare to return to China or Kazakhstan, I will surely die. Therefore, my husband, Tursunjan Isenali, and I, our daughter, Bayan Tursunjan, had to file asylum protection in the USA. Also, please rescue Serjan Bilash's family from Kazakhstan. I want to appeal to you, to the United States Congress and the government, as well as the international community. Please act now to stop the CCP's genocide against innocent women and men like me, detained in concentration camps before they become lifeless statistics. Thank you for hearing to me. Serjan Bilash and the Kazakh Human Rights Organization rescued the tens of thousands of innocent detainees from China to Kazakhstan, and both rescued me from Kazakhstan to China. So I wish American government rescue Mr. Serjan Bilash's wife. Thank you for hearing me. Gulzira Awel Khan. Thank you so very much. And Ms.